Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының ұйымдастыруымен тарихи тағлымды іс-шара өткізілді. Жиынға тарихшы өлкетанушылар және жастар қатысты. Балалар кітапханасында ұйымдастырылған шара Бөкей ордасының құрылғанына 222 жыл толуына орайластырылды. Шара барысында көрмелер, тарихи баяндамалар жасалды. Ең маңыздысы жаңа кітаптардың таныстырылымы болды. Бұл жыл жергілікті тұрғындарға ғана емес, жалпы халық үшін ерекше жыл. Өйткені талайлардың талқысына түскен қасиетті мекен хан ордасына 222 жыл толды. Облыстық балалар кітапханасы қызметкерлері ұйымдастырған тарихи мәнге толы іс-шара әсіресе жастар үшін зор маңызға ие. Жастарымыз өткен ғасырдағы тарихтарымыз өңіліп, бағыт-бағдар деген жолмен түсініктерін алып отыр. Керемет. Оның енді бізге де пайдасы болашақта жастарымыздың алдағы жолға деген, болашақ өміріне деген қозғалыстарына, қадамдарына бұл да бір көмек болады деген ниеттеміз.